Елімізге танымал адамдар да саяси науқанға белсене қатысты. Әр қайсысы өздері белгіленген сайлау учаскелеріне барып, азаматтық парызын өтеді. Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева ұлдарымен бірге нөмірі 17-ші мектеп лицейінде орналасқан 387-ші сайлау учаскесіне келіп, өз кандидаттарын таңдады. Сайлауға келген өнер иелері бұл жолы таңдаудың да оңайға түспегенін жеткізді. Өйткені бақтарын сынап жатқан білікті жастар жетерлік дейді. Жаңа құрам жиналып атыр. Жаңа энергиясы мол. Бүгінгі күннің білімі мен өскен жастар сайланып атыр. Осы жастарымыз алдағы уақытта барлық күш жігерін, энергиясын, білімін осы біздің Қазақстанымыздың өсіп өркендеуіне еңбек етсе екен деп сондай сенімменен біз дауыс беріп атырмыз. Біздің болашағымыздың тыныштық үшін жаңа Қазақстан болып жатырмыз. Жаңа Қазақстанда жаңа қадам болу керек деп ойлаймын. Сондықтан біз жаңа адамдарды сайлауымыз керекпіз. Қандай партия жобасын айтты ғой, бұлар енді жаңа бағдарламасын айтты. Соған дауыс беретін болса, бұл енді шын мағынасындағы таңдаудың бір үлкен жаңа үлгісі деп бағалауымыз керек.